Қордай ауданы Қарасу ауылы номері 7-ші орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Кенжебекова Фарида Турихановна. Бүгінгі әріптестерімен өткізген шеберлік сыныбымның тақырыбы диалог арқылы оқушыларды сын тұрғысынан ойлауға үйретудің тиімді жолдары. Шеберлік сыныбының мақсаты оқушыларды диалог арқылы сын тұрғысынан ойлауға үйрететін, жетелейтін әдістерді әріптестерімен бірге таңдау болатын. Сабақтың мақсаты мен мазмұнын айқындау үшін назарды шоғырландыру болатын. Шеңбер құру арқылы әртүрлі түстегі гүлдерді таңдап, бір-бірлеріне жылы лебіздерін білдірді. Алия, сіз өте әдемісіз, мен сізге бүгін сәттілік тілеймін. Рахмет. Гүлдің түстері арқылы әріптестерім үш топқа бөлінді: қызыл, күлгін, ақ түсті гүлдер арқылы. Миға шабуыл бойынша бейне жазбаны пайдаланып, әртүрлі суреттерді пайдалана отырып, жұмбақ суреттерді пайдалана отырып, әріптестерімнің ойлау түрін анықтадым. Әрине, суреттерге әртүрлі жауап беріп жатқандар болды. Мынау не? Бұл жа. Жұрақтың шеясы. Дұрыс, тағы не? Енді сіздерге сұрақ, сіздің ойыңызша сын тұрғысынан ойлау дегеніңіз не? Оның қазіргі замандағы рөлі мен маңызы қандай? Адамның критикалық ойлауы, яғни сыни ойлауы, ол жерде адам тек қана бір жағын ғана көріп қоймай, мысалға бір жауапты, мысалға екі жағын немесе үш төрт жағын көруі, сол сыни ойлау, критикалық ойлау деп аталады. Қазір интернеттің дамыған заманы, яғни балаға, бала өз бетінше дамыған, көптеген ақпараттары қол жетімді, соған байланысты сын тұрғысынан ойлау бала үшін өте маңызы зор деп ойлаймын. Өте керемет жауап бердіңіз. Білім алушыларды диалогке түсіретін қандай әдістерді қолданып жүрсіздер? Сол оқиғалар тізбегі, хикаялар картасы әдісінде оқушылар қалай жұмыс істейді бір-бірімен? Ақпараттар бір-бірімен не істейді? Ақылдасады. Сосын? Бір-бірлерін тыңдай біледі. Ақылдасады ма бір-бірімен? Жақсы. Ромтық жіктелім әдісі арқылы мынау әр ұяшыққа сіздер осы оқушыларды диалогқа түсіретін әдістерді жазып шығасыздар. Топтық тапсырманы әріптестерім ромтық жіктелім әдісі арқылы орындады. Ромтық жіктелімнің әр ұяшыққа оқушыларды диалогке жетелейтін әдістерді жазып өтті. Одан соң топтар қорғаған кезде коллаборация әдісі, яғни бұл жерде термин болып тұр, коллаборация дейміз. Бұл жерде бәрі біледі, коллаборация екі, мысалға екі, жаңағы екі адамды алғанда қоса бір ой шығатын. Сол кезде бұл жерде екі оқушы өзінің білетіндерімен бөлісіп, ортақ бір ойды шығарып, яғни сұраққа мысалға жауап беруі коллаборация әдісін алды. Ақпаратты оқушы тек қана бар ақпаратпен шектелмеу керек, оқушы сонымен қатар қосымша ақпараттар іздеу қажет. Іздеп тауып қосымша ғаламтор желісінен деген сияқты, иә? Енді біз бұл жерде ғылымның ең жоғарғысына маңызды бекер деп қойған жоқпыз. Яғни бұл жерде ойлан жұптасып бөліс деген, жаңа бала өзі ойлады жұптасып оны бөліседі, яғни ол жаңа информациялар алмасады. Сондықтан біз ең бастапқы осы ғылымның ең басты біздің маңызды әдістемеміз осы ойлан жұптасып бөлісу болып отыр. Мысалы мұғалім үй жұмысына да берсе болады, айтса болады, иә, ертең мен сендерді топқа бөлінем, осындай материал туралы қосымша сөйтіп балалар үйлеріне барады, интернет желісінде отырады, ақпарат қосымша табады, бары тапқан білімдерін сабаққа алып келеді, сөйтіп сыни тұрғысынан ойлау жүзеге асады. Тілшілер жан жақтан, мысалы оқушылар жан жақтан информацияны жинайды, содан кейін оны ортадағы журналистке береді, яғни сол білген жаңағы информацияларды жарығын ортаға жинайды, содан кейін ол жерден жалпы ортақ бір тұжырым шығарып оны сол арқылы қандай осы оқушылардың әрекеттері арқылы осы әдістерді біз қолданамыз сабақта, оқушылардың әрекеттері арқылы не жүзеге асып жатыр, қалай дамып жатыр, диалог қалай жүзеге асады? Жан жақтылық. Диалог қалай жүзеге асады? Сұхбаттасу арқылы жауап. Еркін өзінің ойын жеткізу арқылы жеке жұмыс. Резюме? Мен соған қатысамын.
Лездеме ма? Лездеме қандай әдіс? Ол кісі жұмыстызды бойынша, ол кісі айтты мына негізгі сөздерді сабақта өткен негізгі сөздерді аласың, сонымен сөйлеп тұрасың. Ол диалог тартатын әдіс емес менің ойымша. Ол көбінесе жеке жұмысқа. Оқушылардағы шапшаңдығы және жеке жұмыста өзінің ойын анық жеке, бірақ жеке жұмысқа диалогқа қатысты емес. Джитсу әдісі бұл жерде мысалға төрт сыныпта төрт бес топқа бөлінеді. Одан кейін әр топқа мысалы мұғалім бір әңгіме мысалға бір шығарма тастайды, мақала болсын, немесе әңгіме болсын, бір одан ертегі болсын. Он алатта топпен бірігіп оқиды, оқиды да топтың ішінен ең жаңағы өкілдерін сайлайды да, сол өкіл әрбір топқа сол мәтіннің жаңағы несін, мазмұнын айтып шығады. Фиш планын әдісі дейді, бұл жерде балықтың қатпасын яғни толтырамыз. Ол жерде біз себептерін жазамыз, проблемасын жазамыз, қорытындысын жазамыз, ең соңғысына несін жазамыз, дәлелдейміз. Оқушылар осы әдісті қолдануда не істейді, қалай дамиды? Бұл жерде балалардың логикалық сын тұрғысынан ойлау дамиды. Логикалық ойлауларды дамиды. Екінші кезең ойлануға және талқылауға арналған материалдар. Сын тұрғысынан ойлаудың бес үлгісімен таныстыратын болам: механикалық есте сақтау, декламация, нұсқаулық баяндау, одан соң талқылау, диалог. Алты неліктен әдісі оқушылардың сыни ойлау дағдысын қаншалықты қалыптастырады деп ойлайсыз? Осы әдісті өзімнің сабағымда пайдаланған болатын. Сол сабағымнан үзінді бейне ролик әріптестеріме ұсындым. Видеороликтен оқушылардың әрекетінен үзінді берем, бейнеролик. Сол бейнероликтен мынау бес үлгіні табасыздар, қайсысы жүзеге асып жатыр, соны белгілеп отырасыздар. Неліктен аяның киімінен жусан иісі шыққан? Себебі ол ағасының пальтосын жамылып жатқан, ол пальтодағы иіс аяның үстіне сіңіп қалған. Бірақ шығарманың соңында қалай аяқталады? Ол да есік қой болсын. Есік қой жеңіп алады. Есік қой есік қой алады. Есік қой соңында аяңмен бірге дос болып, аяңды қоштасады. Мұны неліктен аяқ көп ертегі бірген, оның әжесіне біргендіктен емес, ол өз өмірінен де алған. Жақсы. Олар оқушылардың бейнероликтегі әрекеттерін қарай отырып, әдістерді қалай пайдалану керек. Олар оқушының әрекетінде қалай көрінеді, оқушының әрекеті арқылы осы әдісті пайдаланғанда оқушыны қалай диалогке түсіреді, қалай сын тұрғысынан ойлауға әсер етеді, соның бәрін атап көрсетті. Бірақ сұрақты оқушылардың өз дайындады. Иә, балалардың өз дайындаған оқушылар. Сіз ортасында қосымша сұрақ арқылы балалардың сұрақты дайындауына кішкене ықпалыңыз тигіздіңіз. Сол кезде бұл жерде декламация несі анық байқалып тұрды. Мысалы, мен мысалы сіз сұрадыңыз ана оқушыдан, қай жақтан сен өз пікіріңді қалай дәлелдеп бересің, қай беттен оқып бересің деп айттыңыз, иә мысалы. Сол жақтан өткен сабақ қой. Сол үшін ол оны білгендіктен айтып отыр, иә. Сондықтан декламация ойында қалды. Олар ақпаратты шешу арқылы өздерінің ойларын екеуі топтар бір-бірімен, ол сұрақтың өзі неліктен деген сөзден басталып, топтар бір-біріне сұрақ қойды, одан соң ауыстырды бір-бірімен, жауап берді, одан соң тақтаға шығып, сол сұрақтарды дұрыс па, бұрыс па талқылады. Иә, талқылады. Ең соңғысында есте сақтау. Өткен болғанды естеріне түсіріп, сонымен байланыстырып. Жақсы, рахмет. Келесі кезең, үшінші кезең нақты дағдыларды дамытуға арналған тәжірибе жүзіндегі жаттығулар болатын. Бұл тұста оқушының ролін менің әріптестерімнің өздері атқарды. Топтық жұмыс ұйымдастыруда фрайер моделі қолданылды. Оларға мен 6-сыныптың
Аязби ертегісін ұсындым. Кейіпкерлердің образын, әрекеттерін фрайер моделі арқылы әртестерім талқылауы керек болатын. Тапқыр, әдетті, сұлышыл, ақылды, және қарапайды. Мысал келдер кезек, мәтінде жаман тұлбардың сиырға шығатын секенін анықтады. Және де асыл тастың ішінде екі қара құрттың анығы және ханның наубайшының ұлы екенін бірден байқады. Хан өзінің ақмақ екенін түсінеді ме? Жаманның өзінің қателігін түсінеді, содан ол айтады. Мүмкін сен менің орнына тақ отырасың дейді. Топтар бір-бірін өзара екі жұлдыз бір тілек әдісі арқылы бағалады. Мен өзім ойымша ханды ақымақ деп санады ғой. Бірақ мен ойымша хан ақылды, бірақ ол дүние. Дүние қор, бәрі менікі болса, өзімше менікі бола берсе екен деп. Сабақ бойынша қалыптастырушы бағалау үшін кері байланыс 4-ші кезеңде шеберлік сыныбына қатысқан мұғалімдер Шульманның үш көмекшісі бас, қол, жүрек бойынша өздерінің басменіне меңгергенін. Қолдарымен не ұстап, не жасағанын сабақта. Басмен жаңағы істеген нәрселерімді қолыма салдым. Одан соң жүрегімен не сезінгенін. Жол дерзімізді білдіріп, сондай сабақта өте әсерді көңілкеде өтті деп ойлаймын. Өзіне көптеген тәжірибе қажетті мәліметтерді алды деп ойлаймын. Шеберлік сыныбына қатысқандарымызға көп-көп рахмет.